ақш елінде қазақтар жиналып наурыз тойлады. Яғни Калифорния штаты Сан-Хосе, Сакраменто, Сан-Франциско өңірлерінен жиналған қазақтар баршылығы екен. Бұрын былай жүрген кезде байқалмайтын ол нәрсе, алайда барлығымыз бір жерге бір күнде жиналған уақытта біраз қазақтар бар екенбіз. Сонымен қатар осы күні тура осы паркте Саннивейл деген жерде қырғыздарды сол күні өткізді. Сондықтан түркі тілдес бауырларымыз бізде көп болды жалпы. Қырғызстан және Қазақстан азаматтары болды. Осы екі елдің азаматтары бір күнде наурызды өткізді. Бізде неше түрлі енді күйлер болды, ән орындаулар болды, кішкентай балалар би биледі деген сияқты ғой. Және де ересектер арасында арқан тартыс болды. Одан кейін енді барлығымыз жиналып дронға түскеніміз бар, видеоға түскеніміз бар деген сияқты. Ән айттық, би биледік, ұлттық киім бойынша да жарыстар болды, ләңгімен де жарыс болды. Осы ләңгі демекші бізде енді мен өзім жеке басым солтүстікте бұндай нәрсені ойнай бермейтінбіз, бірақ оңтүстік жақ, батыс жақтар бұл нәрсені біледі деп ойлаймын, ойнайды деп ойлаймын. Енді өзіміздің досымыз батыс өңірінен Шадияр деген бауырымыз осы жерде бірінші орын алған сәті. Енді ұлттық киімдер бойынша біздің апаларымыз өте тамаша киініп келген екен, сондықтан бірінші орынды сол кісілерге бердік. Бір жерден жастарын сыйладық деген сияқты. Әйтпесе сіздер мені де білесіздер, өте тамаша болып киініп барғанымызды. Кейбіреулер айтып жатты, саған беру керек деп, бірақ ол дұрыс емес. Содан кейін енді қырғыздар болмай бізді арқан тартысқа шақырды. Келіндерді біздікілер ол дұрыс емес ау деп ойлап, жарайды енді не болса да көрейік деп біздегі жеңімпаз жігіттер барды. Біріншісін біз тартып жеңіске жетсек, екіншісінде олар тартып жеңіске жеткен болатын. Енді жығылған күреске тоймайды демекші, үшінші шешуші болсын демекші, үшінші ретте барып арқан тартысты. Осы орайда біздің палуан жігіттер жеңісті жұлып алды. Енді сол қазір соның бір сәттері өздеріңіз көрсеңіздер болады. Кейін енді біз арқан тартыстан кейін жаңағындай Қырғызстан азаматтарының арасында студенттер өте көп болды. Спортсмен балалар, солар күрес ойындарына шақырды. Содан кейін біз күресті тамашаладық. Яғни кішкене бұл еркін күрес емес, жаңа белбеу күрес деп атайды ау білем шамасы. Осындай мінекей күрес болды. Одан кейін енді фотосуретке түсіп бәріміз тарқай бастадық.